Ал құрметті достар, біз Дубай қаласындамыз. Бұл қала туралы енді білмейтін адам жоқ шығар. Бұл туралы өте көп видеолар бар, бірақ мен бұл жерде айтқым келгені, біз мысалы Дубайға бір-ақ күнге келдік. Bir күнде не істеп үлгерсек болады, сол туралы видео. Әсіресе бұл видео мысалы біз сияқты көбінесе енді қазақтар, көбінесе осындай қазір атақты болып жатқан, танымал болып жатқан қайықпен саяхаттауды таңдап жатыр. Яғни осылай мысалы бүгін бізде Коста Смиральда, мына артында тұрған үлкен алпауыт ғимарат емес, бұл қайық, лайнер, ең үлкен лайнерлердің бірі 17 этаждан тұралған, үстінде аквапарк бар. Енді ол туралы бөлек видео, бірақ бүгін осындай қайықтан шығып керемет, міне Дубайға келіп тұрмыз. Дубайға бір күнде не істеп үлгерсек болады, сол туралы айтып кетеміз. Бірінші қарағаннан бұл Дубайдың кезекті бір керемет ғимарат деп ойлайсың, бірақ үлкен қайық қой, ойлаңыздаршы, қалай. Осыған қараған кезде Құрандағы мына аят есіме түседі, қазір осы жерде экрандағы. Керемет қой. Бір қарайсың ішінде қанша мыңдаған адам, қаншама ішінде бөлме, қанша технология, бірақ бұл үші ұзын. Бұл негізі Еуропадағы ең үлкен қайықтардың бірі болып саналады, Коста Смиральда. Енді бұл видео бұл туралы емес, негізінен, бірақ бұл туралы да видео болғатын шығар. Енді Дубайды аралау үшін ең бірінші мен көлік алдым. Мынандай көлік Nissan Sunny 2020 жылғы. Керемет 1.3 объем. Әдемі Дубайды аралауға осындай әдемі көлік маған бүгінге жеткілікті. Негізінен енді бір күнге неше түрлі шаттл бастар, қосымша ақшаға турлар ала аласыздар. Бірақ енді мен Дубайды кішкене білемін, бірнеше рет келгенмін. Сондықтан бүгін өзімнің отбасымен бірге серуендеу үшін осындай көлікті алып отырмын. Міне Дубайда тағы да бір керемет көрініс. Мынау Костадан шығасың, яғни лайнерден шығасың. Енді осындай қайықпен, осындай автобуспен қаланы араласаңыздар болады. Үстіндегі бәрі ашық. Керемет көрініс. Так, достар, бірінші біз жолда мынандай дүкенге кірдік. Бұл лайфхак, Дубайда болғанын бәрі біледі. Day to day деген үлкен кішігірім дүкен ғой, барлығы бар. Және бала шағама кішігірім ойыншық алып беріп, суларымызды алып, ары саяхатымызды жалғастырамыз. Бұл дүкеннен киімнен бастап тамаққа дейінгі сапарыңызға керекті барлық қажетті тауарлар таба аласыздар. Шейх Зейд көшесіне түсіп алып, Дубайдағы болашақ мұражайына бет бұрдық. Егер Дубайға барсаңыз, бұл жерді міндетті түрде көріп қайту керек. Бұл жердің холына кіру тегін, және кез келген турист кіре алады. Кейде осындай робот иттерді де көріп қалуыңыз мүмкін. Дубайдағы болашақ мұражайы әлемдегі ең ерекше әрі инновациялық мұражайлардың бірі. Ол 2022 жылы ашылды және технология мен ғылымның болашақты рөлін зерттеуге арналған. Болашақ мұражайы ертең қандай болады деген сұраққа жауап іздейтін орын. Ол ғылым, инновация және адамзаттың дамуы жайлы ойлануға шақырады. Мұражайдың ерекше солпақша пішінді дизайны мен сыртындағы араб каллиграфиясымен жазылған даналық сөздер оны көз тартарлық ғимараттардың қатарына қосады. Осы мұражайдың парковкасында осындай ерекше көлікті байқадық. Бұның ерекшелігі нөмірінде. Нөмірі $миллиондаған тұрады. Осы жерде бір қызық жағдайға тап болдық. Мұражайға жақын жерде павлиндер, яғни пикок бар екенін естіген біз, картадан пикок деп жазсақ, осы жерге алып келді. Дәл мұражайдың қасында, бірақ бұл пикок деген ресторанның аты екен. Ал ол Хилтон қонақ үйінің ең соңғы қабатында орналасқан екен. Бұл жерде әрине павлиндер жоқ, бірақ дегенмен де қалаға керемет көріністері ашылып, бассейннің жағасында бірнеше әдемі суреттер жасауға мүмкіндік туды. Келесі баратын жеріміз Дубай Молл. Дубай Молл әлемдегі ең үлкен сауда орталықтарының бірі. Мұнда 1200-ден астам дүкен, 160-тан астам мейрамхана,
және әлемге әйгілі Дубай аквариумы орналасқан. Осы жерде мына әдемі көрініс ашылады. Осы жерден фонтан болады. Кешке әсіресем, бірақ кешке мына жақта адам өте көп болады. Сондықтан сіздерге лайфхак, ол міне Apple Store бар. Соның мынандай кішкентай балкондарынан көрсек болады. Бірақ бұл жерде бір минус, мына жақта видите, адамдар бір балконға бір ары кетсе 3-4 адам ғана сияды. Сондықтан ерте келіп орын алып қойып, осы жерден былай көрініске, водопадқа қарап, билейтін фонтандарға қарап отырсаңыздар болады. Ең биік ғимарат әлемдегі, бірақ шыны керек, былай қарасаң, ең биік сияқты болып көрінбейді. Ондай емес сияқты ұқсамайды, бірақ бұл енді статистика бойынша ең биік осы. Дубай молдағы Дубай аквариум әлемдегі ең үлкен аквариумдардың бірі. Оның 51 метрлік алып панелі Гиннес рекордының кітабына енген. Мұнда 33 мыңнан астам теңіз жәндігі бар. Соның ішінде 10 метрлік алып акулалар да жүзіп жүр. Келушілер әйнек туннель арқылы суасты әлемін тамашалай алады, немесе акулалармен бірге сүңгу мүмкіндігіне ие. Бұл Дубайдың ең әсерлі көрнекі орындарының бірі. Дубай Ice Ring қаладағы ең үлкен мұз айдындардың бірі. Ол нағыз олимпиадалық стандарттарға сай жасалған және келушілерге коньки тебу, мұздағы ойындар мен арнайы шоулар тамашалау мүмкіндігін ұсынады. Ал TikTok-тың болған жақсы. Бурж Халифаның қасына қарап тұрып, мына жақта Солт деген ресторан бар. Сол жақта акция болып жатыр екен. Ал Бурж Халифаға қарап отырып, диетамды окончательно бұзып жатырмын, бургер жейін деп жатырмын. Бұндай бургер жемегелі қойбай, қанша жыл болды. Көрейік енді. Бірақ енді Бурж Халифаға қарап, не істесең де жарысатын сияқты. Ал егер сіз теңізді көрмесеңіз, теңізге түскіңіз келсе, осы ашық пляж бар, Ла Мер деген. Осындай адамдар көп, бірақ бүгін көп жүрді. Алдында келген кезде мен негізі көрші басқа пляжға барған, бұл жерде адам аздау болған. Дубайда суға түсуге және жағажайда демалуға ең қолайлы маусым қазан мен мамыр арасында. Қазан-мамыр арасында ауа райы жылы 25-30 градус, су температурасы 24-28 шамасында. Күн қатты күйдірмейді, жағажайды жайлы демалуға болады. Маусым қыркүйек арасында өте ыстық, 40-45 градус, ал су температурасы 30-34-ге жетеді. Бұл уақытта теңізде шомылу, ваннаға түскен сияқты боласың, ал күн қатты қыздырып жібереді. Жалпы Дубайда көлік айдау қатты қиын да емес, қатты оңай да емес. Бұлай ортадан жоғары деңгейде барлығы ережені сақтайды. Ең басты жылдамдық ережесін сақтап, белбеуіңді тағып, енді ең басты ережелерді сақтап, өз жолмен жүрсең, негізден кішігірім жақсы тәжірибеңіз болса, көлікті айдауға болады. Мысалы, басқа Азия мемлекеттерінде, Азия елдерінде өте қиын ғой. Ол жақта неше түрлі движение бар, неше түрлі мопедтер, велосипедтер. Мына жақта кішкене ондай емес. Заң қаттылау. Ал кеш батқан кезде мына жақта Аль-Васл деген экспо, Дубай экспоның ішіндегі бір куполды бір ғимарат бар. Керемет көріністер болады дейді. Ал соны да көрейік қазір. Мына жақта керемет өлең тұр. Керемет андай әуен. Бір ерекше бір
ерекше. Бірақ өкінішке орай бүгін дәл бүгіннен бастап іші жөндеу жұмыстары болып жатыр екен, ішіне кіре алмайды екенбіз. Сондықтан тек осылай сыртынан, бірақ сыртын өзінен көргенде әдемі көрініс болады келді. Бұл экспо, Дубай экспоның аймағындағы жерлер. Қазір біз осыдан кейін фонтанға барамыз. Дубай экспо біткеннен кейін бұл орын бос қалды деп ойлайсыз ба? Жоқ, ол Экспо Сити Дубай деген жаңа ақылды қалаға айналды. Бұрын тек көрме павильондары болған жер қазір инновация мен тұрақты дамудың орталығына айналған. Мұнда экологиялық таза үйлер, жасыл технологиялар және ең басты болашаққа бағытталған жобалар шоғырланған. Терра экологиялық тұрақтылықтың насихаттың павильон, Алиф мобильділік пен жаңа технологиялар зерттейтін орын, ал Mission Possible адамзаттың әлеуетін арттыруға бағытталған жоба. Бұрын мұнда әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған адамдар болашақ жайлы армандады, ал қазір сол армандардың жүзеге асқанын өз көзімен көруге болады. Бұл жай ғана қалашық емес, бұл болашақтың өзі. Мына жақта мына рекламасын көп көріп едім, өкінішке орай бүгін істемейді екен. Бір кішігірім инцидент болыпты, біреу құлап қалыпты. Алдында ана жерге мінемін деп. Сондықтан өкінішке орай мына жерде Жасмин күшті водопад болу керек еді, қараш. Мына жерде күшті водопад болу керек еді, негізінен өкінішке орай істемей тұр екен. Яқты әдемі болатын ғой. Бүгін істемей тұр екен. Мына жақтан күшті суға ағатын былайшы. Сол бір не болып істемей қалыпты енді. She won't actually go outside. Yes, she wanted to take a picture. Yes. Like that, and then she fell down. She have a leg fracture. After then, they put there in safety. You know, safety is must. So that's why they close this area. Once they will arrange everything, so they will open. Maybe after 1 week, 1 month or like that. Сонымен естідіңіздер ғой, біреу құлап қалған екен, ол ашық болғаннан екен, сондықтан біреу құлап қалып аяғын сындырып алған ба, сондай байланысты жағдай болған екен. Енді бір аптада істемейді дейді, өкінішке орай. Біз окей. Сонымен бүгін істемейді екен, жалпы бір аптада істемейді екен. Кім Дубайда осыған келесіздер, енді бұл өте алыс жерде орналасқан. Сондықтан сонша жерден артып терлетіп келген кезде, осындай водопад үшін келген кезде істемей тұрғаныңызды біліп отырыңыздар. Енді осы уақытта, яғни бүгін 22 ақпан, тағы 10 күндей бір аптада істемейтін шығар дейді, бірақ әлі белгісіз. Мынандай да лифт бар екен, бір ерекше. But I think only adults, yes? Not baby, yeah? No, yeah, everyone can go. Everybody, yeah? Мына жолды қараңызшы, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 паласа. Бірақ мен жалғыз келе жатырмын, ешкім жоқ, артта да, алда да. Айдалада жақты, бірақ бағана баратын экспоға баратын жол. Бір машина жоқ па. Сонымен достар, осылай бір күндік сапар аяқталды. Енді қалай енді? Әрине, Дубай үшін бір күн ол өте аз, тіпті бір айдың өзі ашық. Өйткені бұл жақта егер де ақшаң да болса, уақытың да болса, баратын жерлер, көретін жерлер, уақыт өткізетін жерлер өте көп. Дегенмен де кеше мысалы экспоның орнына Global Village-ға барсақ та болатын еді. Дегенмен де Дубай таңдаған едім. Бірақ соның өзінде сондай жағдай болды, видеода көрдіңіздер. Ал міне біздің қазіргі лайнеріміз сағат 12-де жүреді. Мен бүгін көліктің уақыты бітті, соны апаруға бара жатырмын. Видео ұнаса, кішкене болса да пайдалы болса, лайк қойып, осындай лайнерге немесе Дубайға бір күнге келетін адамдарға жіберіңіздер.